Ема, достар, мен біттім ғой. Короче, қараңдаршы, мен үй алдым, бәрін істеп жатырмын. Енді машинаны краскалетейін деп жатқанмын ғой. Краскаға бердім краскамды, осындай қап қара әдемі краска істеп беріпті. Енді мен үйге қайтайын. Қой, құрысын, кеттік. Ал, так, мен барайын үйге енді. Ой, встречный ұрып баратырмын ғой мен. Сәл шетке өзіміздің линиямызбен жүрейік. Так, ары қарай енді кете берейік. Так, алейк, алейк, тоқта. Так, мен мына шеткі линияда жүре берейін. Тағы ана жақтан біреу келіп, опасно. Так, жай жүрейін, жай. Ей, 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 машина не болды? Тоқта, ей, ой, ей, не болды? Ей, қазір басып отырмын, отырмайды, жүрмейді. Не болып қалды? Кәні, түсіп көрейін. Машина астында не бар? Ана жарылды ма или машина бірдеңе болды ма? Жоқ, үстінде шығып жатқан жоқ. Ка, дөңгелектердің бәрі нормально ғой деп, баллон жарылды дейін десем. Так, қазір бұның капотын ашу керек мен. Ой, аварийныйдан жақпаппын ғой. Қазір капот ашамыз. Тоқташы, дұрыстап қарайшы. Ой, не болды тағы? Ей, так, тоқтады. Мен көрейін барып енді, бұл кім дегендей. Так, тоқтады. Ой, артқа жүріп жатыр, қашайын. Ой, так, ой, ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум. Не болды, машинаң бұзылып қалды ма? Давай, мен саған онда көмектесейін. Онда дос болып, давай, ары қарай өмір сүрейік. Онда дос болып, машина көріп берейін. Иә, братан, міне, машина көріп берсей, братан. Сен машина шұқылау білесің ба өзі? Иә. Міне. Білемін. Братан, қазір жүрсей, братан. Вот, машина мініп тұр. Сен қазір капотын ашамын, баллондары, бірақ бірдеңе болды ма, короче, мотор қызып кетті ма деп жатсам, ондай жоқ сияқты. Білмеймін енді, көріп берсей, братан, машинаны. Давай, Сен давай, білетін сияқтысың ғой, братан. Моторды аш, ей, капотты Короче, ашшы. Ей, досым, машинаң жақсы машина екен енді, бірақ дымы жоқ қой. Сен әкің әтең сәл отырып қалды, енді оны жөндеттік қой. Ал, кеттік онда, үйіңе барайық. Короче, братан, дос болайық дейді маған ше. Мен онымен дос болсақ, болайық дедім. Үйге жүр, кеттік, менің үйіме жүр дедім. Машинамыздың енді аккумулятор отырып қалыпты және де бәңілде мына жерде ұрып алдық байқаусызда. Мә, үйің дерзкий ғой сенің, не молодец, үш этажный үй алып алғансың ба? Иә, брат, алдында алдым ғой мен осыны, 15 миллионға ма алдым. Жүр, кеттік онда, шай ішіп тастайық, братан. Жүр, кеттің, отыр. Ей, отыр, ке, төлет, братан, ке, келші, брат, төлет. Ой, рахмет, кел. Ка, отырайын қазір, мына жерге отырайын ба? Я, отырсақ, отырайын. Ка, міне, не, мына телевизор қосасың ба, бірдеңе қоссай, шай ішіп, ма, шай ішіп алайық онда. Мақұл, мақұл, брат, айтсаң болды, шай ішсек, шай ішіп алайық. Брат, сен үйіңе барасың ба или біраз боласың ба, осы жақта қонасың ба, бірдеңе айтсай, бір осы жерде қонсай біраз. Жоқ, енді кешір, енді қона алатын едім да, бірақ енді қона алмаймын, енді үйге де қайту керек қой енді. Давай, келіп тұрамыз, осы сенің үйің екенін де көріп алдық бір. Енді сау бол, жақсы, давай, аман есен тұр енді, пока, жақсы, давай, енді мен үйіме қайтайын, пока, кеттім. Брат, жақсы, жақсы, давай, көрісеміз ғой келесіде. Брат, жақсы, давай, давай, давай. Мә, кетті ғой, братан. Жаңа дос тауып алдық дегендей. Иә, досым, пока, брат. Достар, бұл видеоға мен бір сағаттай, бір екі үш күндей уақыт кетті. Давайте, арнама тіркеліп, лайктарын басып, барынша тырысқан видеома, монтажына мән беріп, лайктарын басып, арнама тіркеліңдерші, өтінемін. Иә, бұл енді ұзақ болды. Сендер 10 лайк деп едім, 20 бір бәле лайк жинап тастапсыңдар. Давайте.